Армысыздар, эфирді қорытынды жаңалықтар студияда Күләйт Кәрімқызы. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Облысымыздағы білім саласында сыбайлас жемқорлық белең алған. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары мәлімдеді. Семейде ауыл шаруашылық жәрмеңкелерінің жаңа маусымы басталды. Оны алғашқы болып өңіріміздің шаруа қожалықтары ашты. Қаламызда жеңіл атлетикадан күзгі кросс өтті, оған 300-ден астам студент қатысты. Сапа мемлекеттік қызметші өмірінің жаңа стилі, ал өзін-өзі жетілдіру оның басты қағидаты болуға тиістелінген биылғы елбасы жолдауында. Бұл тұрғыда ауылдық жерлерде еңбек ететін жас мамандар мемлекеттік органдар қызметінің тиімділігін түбегейлі арттыру туралы президент бастамасын толықтай қолдайтындықтарын айтуда. Айтуар Қапанов бір жылдан артық уақыттан бері Ертіс ауылдық округының әкімшілігінде бас маман болып еңбек етеді. Мемлекеттік қызметке орналасуға тест тапсырғаннан кейін ол ауылға барып жұмыс істеуді ұйғарады. Айтуар әрбір жас маман еңбек жолын ауылдан бастағаны дұрыс деп есептейді. Бүгінде ол үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалған. Мемлекеттік қызметкер ол ерекше байсалдылығы мен мәдениеттілігі мен ерекшелінуі қажет. Халыққа жариялық пен ашықтық таныту керек өз тарапынан. Елбасымызды айтып өткенде жолдауында мемлекеттік қызметшілердің жұмыстары өте көтеріп жүрген жүктері ауыр. Сондықтан да жалақыларын екі есеге дейін көтереміз деп айтып отыр. Халыққа заңдағы өзгерістер мен жаңалықтар туралы айтып түсіндіру Айтуар Қапановтың міндетіне жатады. Осының нәтижесінде ауыл кәсіпкерлері таяудағы елбасы жолдауынан 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, салықтың негізгі сомасы төленген жағдайда өсім мен айыппұлды алып тастай отырып, шағын және орта бизнес үшін салық амнистиясы жүргізілетіндігімен танысты. Ведение такого бизнеса, как магазин, это... Сауда мен айналысу қажырлы еңбекті қажет етеді. Мұнда салықты дер кезінде төлеп отыру маңызды. Жолдауда салыққа қатысты айтылған мәселе біздің жұмысымызды жеңілдетеді. Жаңа формацияның мемлекеттік қызметшілері мемлекет пен қоғам арасындағы алшақтықты қысқартуға тиіс. Бұл арқылы тұрақты кері байланыс орнығып, мемлекеттік саясаттың нақты шаралары мен нәтижелері қызу талқыланып жұртшылыққа түсіндіріледі. Жас мамандар жоғары талаптарға сәйкес келу үшін тынбай еңбектенетіндіктерін айтуда. Арсқұмадасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Облысымызда сыбайлас жемқорлық ең көп белең алған білім саласы көрінеді. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары мәлімдеп отыр. Айтуларынша, бармақ басты көз қысты әрекеттердің көпшілігі білім ошақтарында орын алады. Фактілердің дені пара алуға қатысты. Заңды белшеден басып пайда тапқысы келген талай сала мамандары ұсталған. Бас бостандығынан айырылғандар да аз емес. Алайда қатаң жазалардың өзі жемқорларға тұсау болмай тұр. Сыбайлас жемқорлықпен күресетін сала мамандары қалалық әкімшілікте Семей мен Курчатов қалалары сондай-ақ бірқатар аудандардың білім мекемелерінің жетекшілерімен жиын өткізді. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің жыл басынан бері атқарған жұмыс қорытындысын жария етті. Сыбайлас жемқорлыққа байланысты барлығы 113 қылмыс тіркелген. Олардың басым көпшілігі 66 іс пара алуға қатысты. Сеніп тапсырылған мүлікті иемдену және жұмсауға байланысты 20 қылмыстық іс тіркелген. Қызметін асыра пайдалану бойынша 9 қылмыстық іс анықталды. Қылмыстық жауапкершілікке 83 тұлға тартылған. Бұл республика бойынша ең жоғары көрсеткіштер. Сотқа 150-ден астам іс жіберілді. Аяқталған қылмыстық істер бойынша келтірілген шығын 700 миллион теңгені құрайды. Олардың 400 миллион теңгесі өтелді. Жиында мәлім болғандай, бүгінде білім саласы сыбайлас жемқорлыққа байланысты орын алған қылмыстар саны бойынша көш бастап тұр. Статистикалық мәліметтер бойынша сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыстық істер көбіне білім саласында орын алады. Мұнда 18 қылмыс анықталған. Мәдениет саласында 7, ауыл шаруашылық саласында 6 және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында 5 қылмыс анықталған. Өздеріңіз байқағандай, сыбайлас жемқорлыққа байланысты орын алған қылмыс саны бойынша білім саласы алдыңғы орында тұр. Осыған байланысты 11 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ғалымжан Қошқарбаевтың айтуынша, қылмыстардың басым көпшілігі еңбекақы есептеу кезінде
кезінде бюджеттік қаражат тұрлауға және іссапар шығындарын төлеуге байланысты екен. Жиында сондай-ақ ата-аналардан ақша жинау фактілерде қаралды. Мектеп пен сыныпқа қосымша қажеттіліктерге 500 теңгеден 5000 теңгеге дейін жиналады. Бірақ барлық білім ошақтарына мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Бұл мақсатта қосымша қаржы бөлінеді. Алайда ата-аналар бұдан хабарсыз көрінеді. Бюджеттен бөлінген қаражаттың қайда жұмсалатындығы жайында халық міндетті түрде ақпараттандырылып отыру керек дейді мамандар. Сейчас стоит вопрос о запрете деятельности. Бүгінде ата-аналар комитетінің жұмысын тоқтату бойынша мәселе қаралуда. Себебі тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың пайда болуына ықпал ететін олардың жұмысы ешбір нормативті актілерде көрсетілмеген. Жаңа оқу жылы қарсаңында халыққа қызмет көрсету орталығының қызметтеріне мониторинг жасадық. Тексеру шараларының барысында халыққа қызмет көрсету орталықтарының мекен-жай анықтамаларын алуға келген ұзақ сонар ата-аналар кезегімен жүктелген анықталды. Бұл анықтамаларды мектептер сұрады. Бұл да ешбір нормативті актілерді бекітілмеген. Сондықтан ата-аналарды сандалтудың қажеті жоқ. Мекен-жай анықтамаларын сұратуға тыйым салынған. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында цифрландыру жүйесі жақсы жолға қойылған. Сондықтан мектепке ата-аналардан қажетті құжаттарды әкімшілік электронды түрде алуға міндетті. Алда дүбірлетіп мектеп бітіру кештерін ұйымдастыру, мейрам сайын ұстаздарға сый-сияпат жасаусында жемқорлыққа кеп соқтыратын әрекеттерді тыятында кез жетті, дейді жиынға қатысушылар. После 1 сентября сколько было сюжетов? Бірінші қыркүйектен кейін қымбат гүл шоқтарының қоқыс жәшіктерінде жатқандығы туралы теледидардан қанша бейне материалдар көрсетілді. Оның бәрі қып-қызыл ақша ғой. Халықтың материалдық жағдайы бірдей емес. Кедейліктің кебін киіп жүрген отбасылар бар. Біреулер үшін 500 теңге аз болса, екінші біреулер үшін ол қыруар ақша. Атап өтерлігі, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында семейде арнайы мониторингтік топ құрылған. Топ өкілдерінің жұмысы оқушылардың ыстық тамақпен қамтылуын, білім алу жағдайлары мен студенттік жатақханалардың жай-күйін тексеруге бағытталған. Жиында топ төрайымы салынғалы бері күрделі жөндеуден өтпеген нөмірі 29-шы мектепке тоқталды. Білім ошағында бірқатар мәселе бар. Осыған байланысты сыбайлас жемқорлықтың орын алу қаупі бар. Себебі мектеп салынғалы бері онда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Жылу жүйесі апатты жағдайда. 522 мың теңгеге жобалық сметалық құжатқа тапсырыс берілген. Спорт зал, акт зал мен асхана біріктірілген. Үшінші қабаттағы температура 10 градустан көтерілмейді. Сырттағы жарық әлсіз. Шатырдан су ағады. Есік терезелерді ауыстыру қажет. Мектеп алды қарастырылмаған. Жол мен жарық жоқ. Бізде 67 білім мекемесі бар. Олардың ішіндегі 40 мекеме кешенді жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Оннан аса мектептің салынғанына 80 жылдан асып кеткен. 50 жыл бұрын салынған 40-тан аса мектеп бар. Білім ошақтары шынымен де ескі және жаңартуды қажет етеді. Осыған байланысты қала әкімі бюджеттегі бар ақшаны осы жұмысқа бөлуді тапсырған болатын. Бірақ бөлінген қаражат жеткіліксіз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік пен білім басқармасы бірігіп халыққа қолжетімді ақпарат кестелерін әзірлеген. Талап бойынша олар білім ошақтарының кіреберісіне іліну керек. Онда ата-аналардың құқықтары мен міндеттері және сенім телефондары жазылған. Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар, Семейде ауыл шаруашылық жәрмеңкелерінің жаңа маусымы басталды. Оның алғашқы болып өңіріміздің шаруа қожалықтары ашты. Шара барысында тұрғындарға ауыл шаруашылық өнімдері мен көкөніс түрлері өндірушілер бағасымен ұсынылды. Қаламызда әрбір сенбі күні ұйымдастырылатын дәстүрлі жәрмеңкелерде тұрғындардың азық-түлікті төмен бағада сатып алуға мүмкіндіктері бар. Себебі сауда логистикалық орталығының басшылығы ауыл шаруашылық өндірушілерін қолдай отыра шаруа қожалықтарына сауда орындарын тегін береді. Бұл жәрмеңкелер тек қала тұрғындары ғана емес, ауыл шаруашылық өндірушілер үшін де қолайлы жағдай туғызып отыр. Аудандардан келген өкілдер бізге ақы төлемейді. Оларға орынды тегін береміз. Бұл өндірушілер үшін қолайлы әрі тиімді. Фермерлер мұндай әріптестіктен ұтылмайтындықтарын айтуда. Ақылжан Имаханов жәрмеңкелерге 2 жылдан бері тұрақты түрде қатысып келеді. Осы уақыт аралығында өзінің тұтынушылары пайда болды. Мен 2-3 жылдан бері өз өнімдерімді делдалсыз саудалап келемін. Тұрақты тұтынушыларымыз бар. Жазда қой етін саттық. Қазір ірі қара мал етін саудалаудамыз. Ал 90 айында жылқы етін сатамыз. Әрбір сенбі сайын келгенде ет өнімдері зертханада тексеріледі. Санитарлық жағдай көңілден шығады. Бізге де қолайлы. Жәрмеңкеде қалалықтарға ауыл шаруашылық өнімдерінің сан алуан түрлері ұсынылды. Олардың көпшілігі өнім бағасы мен сапасына көңілдері толады. 1400 говядина,
Ирі қарамал етінің бағасы 1400 тенге. Бұл көңілге қонымды, барлығы жақсы. Басқа сауда орындарында өнім бағасы қымбатырақ. Ауыл шаруашылық жәрменкесінен 1 тоннадан астам қой еті, 3150 келі сиыр мен 500 келі жылқы еті және 16 тонна картоп пен өзге де көкөніс түрлері шығарылды. Бұған қоса сүт өнімдері де саудаланды. Арсқұмады Васова Мерей Жақыманов, Семей телеарнасы. Темірбек Жүргенов атындағы ұлттық өнер академиясының дәстүрлі ән орындаушылары концерттік бағдарламамен Семейде болды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған ән күй керуен атты концерт қазақ халқының дәстүрлі музыка өнерін жаңғыртуға бағытталған. Концерт барысында Қазақ ұлттық өнер академиясының оқытушылары семейліктер назарына халық сүйіп тыңдайтын әндермен танымал күйлерді ұсынды. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған. Мен өзім бірінші рет Семей қаласына келіп жатыр. Мен талай шетелдерге, басқа елдерге барып жүрсек те, мына өнердің жолында Семей қаласында бірінші рет келіп жатырмын. Халық өте жақсы келді. Концерт өте керемет әсерлі өтті деп ойлаймын. Себебі халық кереметтей қошемет жасап, әр өнерпазға ерекше қошемет көрсетіп отырды. Сондықтан Семей халқы әнді, күйді керемет терең түсінетін халық деп білемін. Ән күй керуен атты концерт Темірбек Жүргеновтың 120 жылдығын арналған. Шара барысында көрермендер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Рамазан Стамғазиевтің орындауындағы халық әндерін тыңдауға мүмкіндік алды. Қалалықтардың айтуынша концерттік бағдарлама ерекше әсер қалдырды. Стамғазиевтің өлеңін адана бір әлгі Тарғыбатайдың домбырасы бәрі ұнады, вообще бәрі жақсы, бәрі жақсы, бәрі күшті. Азаматтарға денсаулық тілеймін. Концерт ұзақ жол жүрген жолдарына баршылық. Аманесен елдеріне халықтың ортасында осындай қуанышты қызықпен жүре берсін. Концерт өте ұнады. Нағыз қазақтың әнші қыздары мен ұлдары. Рахмет, барлықтар аман болсын. Музыкалық нөмірлер Әміре Қашаубаев атындағы филармониясы Бибігүл халық аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен орындалды. Ұйымдастырушылардың айтуынша Семейден кейін академия ұжымы Тараз бен Қазақстанның өзге де қалаларына баруды жоспарлап отыр. Гүлназ Қаукен, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Семейде КСРО-ның еңбек сіңірген спорт шебері Ғұсман Қосановты еске алуға арналған жарыс ұйымдастырылды. Ұлт денсаулығы атты жеңіл атлетикалық күзгі кроссты өткізуге спорт және дене шынықтыру бөлімі мұрындық болған. Шараға жоғары оқу орындары мен колледж студенттері қатысты. Жерлесіміз Ғұсман Қосанов КСРО командасының құрамында олимпиадаға қатысқан тұңғыш қазақ желаяқ. Ол 1960 жылы Рим олимпиадасында күміс медальға ие болған. Ғұсман Қосановты еске алуға арналған ұлт денсаулығы атты қалалық күзгі кросс бірнеше жылдан бері өткізіледі. Жарыстың мақсаты жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау, жеңіл атлетиканы дамыту және мықты спортшыларды анықтау дейді ұйымдастырушылар. Балалар өте әлсіз, олар түрлі қашықтықтардың бар екенін біле бермейді. Сондықтан биыл қатысушылардың санына шектеу қойылған жоқ. Сынақ нәтижесінде 4 қашықтық бойынша үздіктер анықталады. Одан кейін жалпы командалық есеп бойынша жеңімпаздар белгілі болады. Жарысқа 15 оқу орнынан 300-ден астам студент қатысты. Сайыс бағдарламасы бойынша қыздар 500 және 1000 метрге жүгіріп сынға түсті. Ұлдар 1000 және 3000 метр қашықтықта өзара мықтыны анықтады. Айта кетерлігі, биылғы кросста әлем және бірнеше дүркін Азия чемпионы Галина Вишневская да өз шеберлігін көрсетті. Бүгінгі кросста білім алып жатқан оқу орнымның намысын қорғадым. Алдағы уақытта осындай іс-шараларға қатысамын деген ойдамын. Жарыс қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте бірінші орынды Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледж иеленді. Екінші орын Қаржы экономикалық колледж командасының еншісінде. Үшінші орынға көлік колледжінің спортшылары табан тіреді. Жеңімпаздар мақтау қағаздарымен марапатталды. Арсқұмат Васова, Фариза Оңғарова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескенше.